жатырмыз. Біржан, тағы кім? Диана, ұят жоқ екен. Ерасыл деп қояды, Диана деп қояды, Гаухар, Анель, тағы кім бар бізде? Алтай, Гүлмира, Айсұлу. Қалай болар екен? Бүгінгі күннің үміткері керемет сұлу қызды таңдап келді. Және ол қыз Анель, сіз болдыңыз. Ал, жайғасыңыз, қалайсыз? Жақсы, өзіңіз қалайсыз? Шүкір, жақсы, аман есен, бағанадан бері үндемей отырсыз, тек Мехмет пен Фатиманың тақырыбына ғана қосылып. Демалысқа осы кісілермен бармай, өзіңіздің болашақ жарыңызбен, үміткеріңізбен барған дұрыс шығар алдағы уақытта. Мен бүгін сезгендей болдым ба, бүгін ішімен ойлап жүрген, маған бүгін үміткер келеді ау деп. А, солай сездіңіз ба? Дайынсыз ғой демек танысуға, иә? Шақырайық ортаға, келе қойыңыз. Жобамызға қош келдіңіз. Бетпердеңізді алып тастасаңыз болады. Ыңғайлы отыра беріңіз, қобалжымаңыз, қаттыра қол соқ қойыңыздар. Ешнәрсен уайымдамаңыз, емін еркін отыра беріңіз. Я, танысайық сізбен. Есімім Асхан болады. Есік қаласының тұрғыны болам. Жасыңыз нешеде? Жасым 23-те. 23-те? Жақсы, немен айналысасыз? Өзім Есік қаласында автостраховка компаниясында жұмыс істеймін. Ой, керемет, жақсы. Біздің Анель қызымызды неге таңдап келдіңіз? Қай уақыттан бері бақылап жүрсіз? Көп бақылағаныма көп болған жоқ, 1-2 жеті болды бақылағаныма. Қылықтарына, өзің сөйлеген сөздеріне. Білесіз ғой, а? Екі қызы бар, бұрын соңғы тұрмыста болған, отбасыңыз, өзіңіз қарсы емессіз ба оған? Жоқ, қарсы емес, бәрін білем. Өзіңіздің ондай өткен өміріңіз болған жоқ па? Жоқ, үйленіп ажырасқан, бірақ ондай көп нақты көп тұрған жоқпыз. Қанша уақыт? Бір ай ма сондай болып тұрған. Бір ай ғана тұрдыңыздар ма? Кәдімгідей некелеріңіз қиылып? Жоқ, некелеріміз ондай қиылып, ондай ештеңе. Тойға дейін, үлкен тойға дейін барған жоқ? Барған жоқпыз. Түсінікті, ажырасқаныңызға көп болды ма? Көп болды, бір жылдай болды. Бір жылдай өтіп кетті. Әйтпесе, біздің Анельдің кішкене ұстанымы бар еді, егер де жақын арада болса, қабылдамайды біздің қыз. Бар, тағды көр, нақты нүкте қойылды, иә? Олар нақты нүкте қойылды, иә. Жақсы, Анель, таныса қойыңыз. Есіміңіз? Асхат дедіңіз ғой, иә? Асхан. Асхан. Не ойлап қалдыңыз? Сіз Инстаграм желісінде жаздыңыз ба? Инстаграм желісінде я жазғам. Бәсе, есімде қалыпты, көп жазған болғым. Мен көрдім. Суреттерін көрдіңіз ба? Жоқ, суреттерін көрмедім. Не деп жазған еді? Келгім келеді деп па? Иә. Қош келдіңіз. Мен таңдап келгеніңізге көптен-көп рахмет. Осы жаққа келердің алдында ата-анаңызға ескертіп айтып келдіңіз ба? Иә, ескертіп айтып келдім. Үйдегілеріңіз, туған-туысқандарыңыз барлығы біледі, иә? Иә, біледі барлығы. Балаңыз жоқ па? Жоқ, балам жоқ. Не білігіңіз келеді? Жалпы енді ол жігіт Инстаграм желісі арқылы сізге жазған екен. Өзің таныстырып өтті ма, қандай ниетте, қанша уақыттан бері жазды сізге? Жасым 23-те деп жазған есімде. Мен келгім келеді, танысып көрейік деп. Көп жазған, мен барлығы есімде жоқ, әйтеуір ашып оқығам. Бірақ жауап берген жоқпын. Енді жасы 23-те. Сіздің ойыңыз, көзқарасыңыз? Кішкене бір үлкендеу жасы ер азамат келсе екен деп бір сөзіңізді айтқан едіңіз, әлде? Иә, солай деп айтқан болатын. Жалпы негізі талаптарды осында қоямыз ғой, бірақ нақты адам келген кезде танысып көре келе, және ол кісінің сана сезімі де бөлек болуы мүмкін, жағдайлар өзгеріп кетуі мүмкін. Бірақ нәрсе айттым екен деп оған қадалып қалмаймыз ғой. Сіз үшін не маңызды? Енді қыздарыңыз бар, кеше видеодан көріп қалдым. Кішкентай бір қонжықтар сияқты, бірақ қызыл түсті ма, ақ қызыл түсті бір киім киіп алған балапан сияқты бүйтіп-бүйтіп жүгіріп жүр екен айдалада. Демек, сіздің қолыңызда қазір, иә? Иә. Соған енді қыздар туралы сұраңыз. Ер азамат қабылдауға дайын ба, отбасы қалай қарайды? Жалпы мен осы жерде отырғанда бірақ нәрседен ғана қорқамын деп айттым ғой, ата-енемен тұрып жатқан кезде сол нәрсе бетімнен басылып айтылады ма екен деп қорқатынмын ғой. Жалпы ата-анаңыз, үйдегілеріңіз, туған-туысқандарыңыз менің өткен өміріме және екі қызыма қарсы емес пе? Жоқ, қарсы емес. Мен үйде өзім үлкен ағаммен тұрамын, жеңгеммен тұрамын, әкеммен тұрамын.
Оксилер білет, білет ма мен? Я білет бәрін ескертіп өзім. Ойлап, бәрін ойланып алдын ала келдім. Ал болашақта сіздер қайда тұрасыздар? Болашақта өзім үйімде тұрамыз. Бөлек шығасыз ба? Жоқ, бөлек шықпа. Мен үйдің кенжесі болғаннан кейін үйде қаламын ғой. Сол шаңырақ астында барлықтарыңыз бірге тұрасыздар, иә? Иә, әрине. Анель? Отбасында қаншаусыздар? Отбасымызда үшеуміз. Екі ағам бар, кенжесі менің үйде. Екеуде үйленген жаңа айтты. Иә, екеуде үйленген. Дайынсыз ба, Анель? Барлықтарыңыз бір шаңырақ астында тұрасыздар. Екеуі үйленген отбасылары бар, әкесі бар екен. Жоқ, негізі жалпы ондай нәрсеге дайынмын, әрине келін болған деген жақсы нәрсе ғой. Просто жаңағы тек қана қорқатыным сол сондай бір кикілжің болған кезде сол нәрсе бетіме басылып айтылып қалмайды ма деген ой болған. Ол нәрсе басында болған және ол нәрсені жеңдім деп айтсам да болады. Түсіндім, что барлық нәрсе әйел баласына байланысты екенін. Жақсы, қатысушыларға мүмкіндік берейік, иә, Мариям? Өзі сезіп отырау дейін менің көзіме қарап, айтпесе барлықтарыңызға бірдей қарап отырым ғой. Айта қойыңыз. Сәлеметсіз бе, қош келдіңіз. Өте тым жақсы, сымбатты ер азамат келді. Әдемі жарасымды былай сырт келбеттен көріп тұрмын. Бір ұқсастық бар ма екеуінің түрлерінде? Енді бір андай сұрақ қойғым келіп тұр да сізге. Бір 5 жылдан кейін өзіңізді бір қандай адам ретінде елестетесіз? Бір басқа бір салада көресіз ба? Либо бір шетелге көшіп кетем деген сияқты бір қандай бір үлкен пландарыңыз бар? Жоқ, ондай әлі алдыға ондай мақсаттарды қойып ойланып көрмеппін ондай ештеңеге. Алдыға мақсатта кім біледі, ешкім білмейді ғой. Не болатынын ешкім білмейді ғой. Ондай мақсатым жоқ, әлі ондай ешқандай мақсатым жоқ. Бірақ көре жатармыз не болса да. Үйленгеннен кейін бірінші үй болып алып, сосын барып дейсіз ғой. Иә, әрине, ондай. Дұрыс, дұрыс, молодец, жақсы. Сәттілік тілеймін сізге. Жақсы, Анелле, бізде уақыт аздау болып тұр, мүмкін шымылдықты ашып танысарсыздар. Жақсы, иә. Шымылдық ашылсын. Шымылдық ашылды, барлығы бірдей әсіресе қыздар Анельге аяқ киім шеш шеш деп айтып жатыр. Енді аяқ киімі енді биік өкшелі болғаннан кейін бойы ұзын болып тұр ғой. Қалай енді? Шешкен кезде бірдей болады шығар. Қош келдіңіз, тағы да рахмет айтамын сізге. Көрейік та енді. Көрейік та. Қазір аяқ киімін шешіп алсын, бойлары бірдей бола ма жоқ па, таныстық қалай жалғасын табады, жарнамадан кейін білетін боласыздар. Сүйемін. Эфирді жалғастырайық. Мына жақта Ерасыл мен Диана кетеді екен деп, кім Венера жылап қалып жатыр ғой, әлі шешімімізді айтқан жоқпыз. Олай қатты көңіліңізге алмаңыз. Енді Анельге үміткер келді, шымылдық ашылды. Жаңа аяқ киім мәселесін айтып отқан сияқты едік, шешпейтін болдыңыз ба? Аяғын бүйтіп кене сала ма? Шешпей қояйын. Танысыңыздар, танысыңыздар. Жаңа сұрап жатырмын да, бұрыннан институтта тұрасыз ба деп. Сол жақта оқыдыңыз, иә? Иә, сол жақта оқығам. Жалпы қазір шыққаннан кейін мысалы көп туысқандар жазады сіздерге, андай қарсы пікірлер айтып жатырса, ертеңгі күні келмей қалмайсыз ба? Жоқ, ондай ойым жоқ, келмей қалып өзім нақты шешім қабылдап келдім ғой. Нақты шешім қабылдап келгеннен кейін до конца тұра аламын ғой. Дұрыс, жақсы. Жалпы халықтың ойымен, халықтың пікірімен қаншалықты келісесіз, санасасыз? Маған шынымды айтсам, халықтың шешімі, халықтың сөзі деген білмеймін, бір жақтан қызық емес маған. Шынымды айтайын, үйдегі әкемнің сөзін тыңдаймын, ағамның сөзін тыңдаймын, болды. Басқа ешкімнің сөзімен көп үйтіп еліктеп жүре алмаймын. Осы жобаға келер алдында ағаларыңызға, әкеңізге айтқан ба едіңіз? Иә, айтқанмын. Анельді көрсеттіңіз ба? Иә, көрсеттім. Не айтып жатыр? Жоқ, ондай, өзің енді ұнаса біз сені неге қарамаймыз ғой деп тұр ғой. Дайын дейсіз? Дайын бәрі.
Жақсы, Айбек, барынша баған айтып жатсыз, жерлес, жерлес деп бір қолдау көрсетші беріңіз. Ассаламу алейкум, бауырым, қош келдім. Яна хан бағана рекламада сұратын, ортақ таныстарым зор екен, ағаларымен жақсы араласқам негізі. Бұлай жақсы отбасы деген ойдам. Енді екеуінде тағдырласындар. Дұрышанан Анелді біздің жақсы қыз, өмірде де көп көрсе де, аз көрсе де, өз үшін көріп алғаныңыз деп ойлаймын негізі. Болашақта енді аралары Ана хан бірінші ең бірінші түсінік қой. Қазір жас балалар емес, екеу тағдырласып бір-бірін түсініп жақсы болса, жақсы дүние шығады деген ойдамын. Тек қана сәттілік тілеймін екеуіне. Жақсы, олай болса көп созбай, Анель өзіңіз шешіміңізді айта қойыңыз. Таныстық жалғаса ма? Иә, сөйлесіп кездесіп көрейік. Жақсы, таныстық жалғасады. Кездесуде түсірілетін фото видео туралы ұмытпаңыздар. Енді сырласуға қазір жібер алмаймын. Қонағымызды шығарып салыңыз және ортамызға қосылыңыз. Рахмет келгеніңізге. Ортадан күтеміз алдағы уақытта. Ал біздің бағдарламамыздың аяқталуына аз ғана уақыт қалды, шешімді қабылдауымыз керек. Ортақ шешім болды, енді екеу жобада қала ма жоқ па? Диана, Ерасыл, ортаға шақырам сіздерді. Анель, келіңіз, негізі сіздерге демалыс жаққан ау дейме? Осында отырсаңыздар, билеріңіз де дұрыс болмайды, әңгімелеріңіз де онша емес. Қазір демалғаннан кейін кәдімгідей жаңағы би қимылдарыңыз барлығы дұрыс-дұрысынан болып жатыр. Қандай сезім енді қазір? Күшті сезім. Ерекше ма? Диана? Анель, бір айтып жеткіз алмаймыз. Сөзбен айтып жеткізе алмаймыз дейді, бірақ мен айтып жатырмын жаңа қалжында ботаға статистикасын көтеру мақсатында Диананы оң жақтан да түсірді, Ерасылда ергі жақтан да түсірді. Әлі білмейміз ғой, мүмкін ертең де кездесетін шығарсыздар. Осындағы жүрген қыздар мен жігіттер ғой енді. Әлде кетуге дайындалып жатсыздар ма? Біз әлі ештеңе айтқан жоқпыз ғой. Венера, жылап болдыңыз ба? Жаным ау сол. Венера, жылама. Иә дейді. Бәрі дұрыс па? Құрсын өтіп қатты көңіліңізге алмаңызшы. Жоқ. Барлығы жақсы, Ана ханым. Просто бір әділетсіздік дүние орын алса, өзім жүрегіме қатты қабылдаймын да. Бірақ барлығы жақсы, бірақ жігіт түсінбеген сияқты, қайда кездесеміз, не істейміз дейді, шығар салуға шықсам. Соны түсінбеген сияқты, бірақ жақсы, рахмет, Ана ханым. Жарайды, жасында жақсы, Айбек, барынша атсалысып жатыр ғой. Мен де айтам, жігіттің мекенжайын білеміз ғой, бара саламыз қазір. Ал жақсы, әзіл қалжың, ойнадық, күлдік. Осы бізде Аққулар отыр, Гакку ортаға шықты. Коко Джамбо деп танылып ортамызда жүрген тәтті біздің жұбымыз. Енді біздің ортақ шешіміміз болды, өздеріңізге де белгілі. Мүмкін қазір отырған қатысушылар таңғалатын шығар, мүмкін көрермендерімізде бір жақ шетінен ойлап жатқан шығар, қайтеді екен бұлар деп. Көп ойландық, көз алдымызда қосылдыңыздар, көз алдымызда той жасап кетсеңіздер деген бізде ой болды. Бірақ біздің ойымызбен сіздердің жоспарларыңыз сай келе ма, келмей ма, барлығы Алланың қалауымен біз еш нәрсе жасай алмаймыз. Ең басты қуанарлық жағдай екеуі бірге боламыз деп шешті. Және біздің ортақ шешімімізбен бүгіннен бастап Ерасыл мен Диана бір болайық жобасының қатысушылары емес. Алдағы уақытта жақсы жаңалықтарын күтеміз, бірге болатын болса, қонақ ретінде біздің жобамызға келіп тұрады. Сіздердің тойларыңызды осы жерде жасауға біз әрқашанда дайынбыз. Сіздермен осылай көрісіп танысқанымызға өте қуаныштымыз. Диана, не болды көңіліңізге алып? Бека красавчик! Ана ханым, енді қимастық болады. Ей, қой құрсын. Ей, қолдыртпа. Қимастық болады ғой, болмайды емес. Сіздерге үлкен алғысымды білдіремін. Расымен де керемет жоба. Осы жобада қаншама адамдар тұрмыс құрып үйленіп кеткендер бар. Дәл осылай, дәл осындай ырғақпен де жалғастыра беріңіздер. Сіздерге тек сәттілік тілеймін. Сізді әрине қатты жақсы көремін, сыйлаймын, құрметтеймін, әпкем дейсіз. Бақытты болыңыз, Диана. Сізге әрине көп көп рахмет. Біз сіздер енді мәңгілікпен жаңа қоштасып жатқан жоқпыз ғой. Алдағы уақытта қонақ болып келіп тұрасыздар. Ерасыл? Енді Алла бұйырса келіп тұрамыз ғой.
Осында қателеспесем, тамыздың 17-сі күні махаббатымды іздеп, арман қуып, осы жерде бұйырса, жүрегім жартысын табам, осы жерде бақытты болам деп келдік. Басынан бастап Майдина бар, Мота, Алтеке, Біржан, Самат ағамыз бар. Қалған сол басынан сол бесеуіміз ғана қалдық, алтауымыз. Енді өмір бақи мәңгілік отыра алмаймыз бұл жерде. Әрине, бақытымды таптым, қуаныштымын. Бірге қол ұстасып кетіп бара жатырмыз. Бұл жерде де отыра беріп ешқандай мәні жоқ деп ойлаймын, өйткені басқа да мұқтаж жандарға орнымызды босатып берейік деп шештік. Ең бастысы бүткіл қатысушыларды, көрермендерді, Анна ханым, сізді қатты жақсы көреміз. Және де редакция ұжымына да алғысым шексіз, осылай бізге дейін көмектесіп, бізді дейін қосып жатқанда тырысып. Әйтеуір сөз сізге берілсе, жарнамаға кетуіміз керек еді, қазір бағдарламаны аяқтауымыз керек. Ренжімеңіз, алла бұйырса алдағы уақытта тағы да келесіздер. Бұл екінші гүлшоқтары асылханымызға. Көп-көп рахмет сіздердің бақытты болғандарыңызды қалаймыз. Әлі де кездесеміз, тойларыңызға аман есен жетейік. Ал аман сау болыңыздар, қатысушылар, қоштасуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ал құрметті көрермендер, ертең Алла қаласа ортаға Ислам мен Шынар келетін болады. Аман болыңыздар. Сенсіз арман бекер ғой, көңіліме сыласу. Өмір заңда екен ғой, кездесу мен қоштасу. Қиналсаң да көнерсің, басқа түскен тағдырға. Жаным оған не дерсің?